Өткен жылдың 90-нан бері алғаш рет бренд маркалы мұнайдың бағасы барреліне 40 доллардан асты. Қазір оның құны сәл төмендеп 39,184 долларға түсті. WTI маркалы қара алтынның құны 2,3% көтеріліп, бір баррелі 36,178 долларға сатылып жатыр. Бұған дейін ақшта бұрғылау қондырғыларының саны күрт қысқарды деген ақпар тараған еді. Бағалардың шарықтауына осы дерек түрткі болса керек. Сарапшылардың айтуынша, мұнда жағдай соңғы рет 2009 жылы болған.